Уақыты шықпаған намазды шықты екен деп қаза ниетімен оқыса қай намазға есептеледі? Ханафи фиқх кітаптарында мынадай ереже бар. Қаза намаз әдет ниетімен өтелген болса дұрыс, керісінше де солай. Бұл ережені ғұламалар былай деп түсіндіреді. Кімде-кім уақыт шықпады екен деп намазды өтеуге ниет етсе, кейіннен уақыттың шығып кеткендігі анықталса, онысы қазаны өтегенге есептеледі. Керісінше де солай. Бұл дегеніміз, уақыты шықпады екен деп әлдебір намазға ниет етіп оқыса, артынан уақыты шығып кеткендігі анықталса, қазасын оқыған болып саналады деген сөз. Қосымша қазасын өтеудің қажеті жоқ. Тек ниетінде уақыты кірген емес, бүгіннің деп айтқан болу керек. Керісінше де солай. Яғни бір намаздың уақыты шықпаған болса да, шықты екен деп қаза ниетімен оқыса, онысы уақытылы оқыған болып саналады. Оған қатысты мынадай мысал бар. Әлдекім бесін намазын уақыты шығып кетті екен деп бесіннің қазасына ниет етсе, бірақ оның уақыты шықпағандығы анықталса, бесінді уақытында оқыған болады. Бірақ мұнда да бүгінгі пәлен намаздың мысалы бесін намазының қазасы деген ниет еткен болуы тиіс. Сонда барып уақытында оқығанға саналады. Ал егер бүгінгі деп емес, мысалы бесін намазының қазасын деп жалпылама ниет етсе, онда онысы әлі уақыты шықпаған сол намаздың орнына жүрмейді. Ендеше, сіздің жағдайыңызда бүгінгі ақшам намазының қазасын деп ниет еткен болсаңыз, ақшам намазыңыз уақытылы оқылған болып есептеледі. Себебі әлі уақыты шықпаған, ал құптан намазыңызды қайта оқу керексіз. Себебі уақыты кірмей оқылып отыр. Құптан деп оқыған ниетіңізге қарай әйтеуір бір өтелмеген құптан намазының қазасына немесе нәпілге жүреді. Дәлірек айтқанда, егер оқыған құптан намазыңыздың ниеті құптанды өтемекке деп жалпылама айтылса, онда әйтеуір бір өтелмеген құптанның қазасына жүреді деуге болады. Алайда оны бүгінгі немесе уақыты кірген құптан деп ниет етіп оқыған болсаңыз, нәпілге саналады. Алла қабыл етсін.